Тиімді сатып алудың бүкіл халықтық мерекесі. Каспий жұманың басталуына санаулы сағаттар қалды. Көптеген қазақстандықтар бұл мерекені асыға күтеді. Каспий KZ бұл жолы немен таңғалдырады? Мақсат Мәлік баяндайды. Әр Каспий жұмада қазақстандықтар тиімді шартпен жүз мыңдаған зат сатып алады және әр жолы Каспий KZ сүйікті клиенттеріне жағымды тосын сый ұсынады. Бұл жолы қандай жаңалық бар? Каспий KZ басшысы Михаил Ламтазеден сұрап көрдік. Мы очень рады. Біз кезекті тиімді сатып алудың бүкіл халықтық мерекесі Каспий жұма туралы қуана хабарлаймыз. Біздің сүйікті клиенттеріміз үшін үш жақсы жаңалығымыз бар. Бірінші, Каспий жұма 15, 16, 17 қарашада 3 күн бойы өтеді. Екіншіден, бірінші рет Каспий жұмаға бүкіл ел аумағындағы 2000-нан астам дүкен қатысады. Үшінші, біз Каспий KZ қосымшасында Каспий жұмаға арналған арнайы бөлім аштық. Ол жерден әр қаладағы мерекеге қатысатын дүкендердің мекен жайын білуге болады. Әрбір қазақстандыққа Каспий жұмада тиімді зат сатып алуды тілейміз. Бұл бесінші Каспий жұма. Бұл жолы затты тек Каспий KZ қосымшасында ғана емес, бүкіл ел аумағындағы танымал дүкендерден сатып алуға болады. Олардың қатарында Интертоп, Фло, Манго, Монами, Найк, Пандора, Респект және басқа да белгілі дүкендер мен брендтер бар. Серіктестер қазірдің өзінде Каспий жұмаға дайын. С уверенностью могу Біздің көптеген сатып алушылар дәл осы мерекені күтетінін сеніммен айта аламын. Құрылыс материалдарын тиімді шартпен сатып алғысы келеді. Біз бұл мерекеге алдын ала дайындаламыз. Сатып алушыларымыздың әдемілік пен жайлылық туралы арманын бізбен бірге жүзеге асыруын қалаймыз. Это наша Бұл біздің бірінші Каспий жұма. Nike дүкендеріне келіп, QR кодпен сатып алыңыз. Біз қысқы топтаманы алдық: мамық күртеше, жүгіруге арналған аяқ киім, жеңіл күртешелер. Спортпен айналысатындарға әлемдік брендтен ең заманауи жабдықтарды алуға жақсы мүмкіндік. Мы впервые Біз Каспий жұмаға бірінші рет қатысып тұрмыз. Сатып алушылар біздің бұйымдарды бір жылға немесе одан да көпке бөліп төлеуге алуға бола ма деп жиі сұрайды. Енді міне, пайызсыз 24 айға бөліп төлеуге болады. Біз жастарға арналған жаңа топтама алып келдік. Сіздерді тосын сый күтіп тұр. Сіздерді бүкіл Қазақстан аумағындағы дүкендерімізде күтеміз. Егер дүкеннен сатып алсаңыз, Каспий KZ қосымшасын ашасыз, Каспий QR-ды таңдайсыз. Сатып алатын соманы енгізесіз, төлем расталады. QR кодыңызды кассада көрсетесіз, сатушы QR-ды оқып, зат сатып алуыңызбен құттықтайды. Рахмет. Каспий KZ-тің Каспий жұмасы Қазақстандағы танымал сатып алу мерекесіне айналып үлгерді. Киім, аяқ киім, жиһаз, әшекей заттары, смартфон, электроника, қысқы спорт тауарлары және басқа да көптеген заттарды бүгін түннен бастап 24 айға бөліп төлеуге сатып алуға болады. Мереке 3 күн бойы 15, 16, 17 қарашада жалғасады. Мақсат Мәлік, КТК.